Тауман қайда? Ол бүгін ерте кетіп қалды. Ағаш кесеміз деді ме, егеміз деді ме, айтып бірдеңе деді. Сен де бос жүрмей балам жұмыс жасасаңшы. Ең болмағанда ана университеттің киімдерін аласың. Мен не істеймін? Ауылда жұмыс жоқ. Жетеді ауылда жұмыс. Балалармен бірге егістікке барасың. Шөп жина, шөп шап. Жарайды. Сұрастырып көрейін. Болмаса қалаға кете берем. Келе ғой қызым, шай. Қызым, Бота апайың келді ғой қаладан. Би сабағын бастаймыз дейді. Бота апай? Иә. Yeah? Таптым. Нені таптың? Есіңізде, бір жақсы. Не таптың қызым? Апа не дейді? Мамаң біледі ғой апай не дейді. Сабақ бастаймыз дейді. Уақытын жазып жіберем деді. Дайын бол, жарай ма? Жарайды анашым. Анашым? Ау. Жарайды, сосын айтам. Қызым, саған не болды? Чайын түше ғой. Жәшім. Жарып. Сен ақша таппасаң, менің атыма несе алайық? Сенің атыңа керек жоқ. Өзім ғам. Маған төмен пайызбен береді. Бүгін инвесторлармен кездесемін. Мүмкін солар беріп қалатын шығар. Иә, берсе жақсы болатын еді. Берсе берсінші. Шығу қызым. Әке. Тоқаным мен. Сен қарастыр жарай ма жұмыстарыңды? Болды. Жүр, Тойжан, бол. Мен танысу әпкен жанымда боламын, танысу әпкен. Жоқ, менің қасында боласың. Көңілім тыныш болады. Күні бой жұмысыңда боламын ба сонда? Иә, үнемі барып жүрсің ғой. Танысу әпке бағана жазып жіберіпті. Бүгін қалаға қайтады екен. Біраздан кейін үйінің кілтін алып келеді. Сол кезде сөйлесесің, жарай ма? Үйіне қайтты ма? Енді келмей ма? Білмеймін. Солай шығар, келеді ғой. Мен оны сағынам ғой. Сағынам. Тойжан, Таңсу апке қалада тұрады. Ол қайтуы керек. Кейін қонаққа келіп тұрады ғой ауылға. Жарайды. Бізде қонаққа барамыз, иә? Иә, әрине. Ойыншықтарын бәрін алдың ба? Аяланда шақырамыз. Иә? Иә. Анасын айтып көрем. Жүр. Қалайсың? Ғайша. Жақсы. Өзің қалайсың? Жана, бәрі жақсы ма? Мен түнімен ұйықтай алмадым, білесің ба? Мен түнімен ойланып шықтым. Не болды сонымен? Айтқандарына сендің ба? Айданың анасы енді үлкен басымен алдамайтын шығар. Сонау Алматыдан келіпті. Қызының кінәлі екенін мойындап отыр. Кім білер, ойында не бар екен? Ғайша, мен үйге қайтам. Қадырмен сөйлесем. Егер Айдан айтқандар өтірік болса, онда мен бостан босқа оны кінәлаған екем. Ол енді мен кешірмейтін шығар, ә? Кешіреді. Кешірмей қайда кетеді дейсің? Жақсы көрсе кешіреді. Сенің орныңда басқа бір адам болсыншы, тура осылай жасайтын еді. Өзің ойланып көрші. Қадыр басқа еркекті көрсе қалай болар еді, а? Сондықтан уайымдама. Сен білесің бе, ол мені қанша сұрады. Жалынды маған, ал мен қарамай кетіп қалдым. Енді бар ғой, қатты уайымдап тұрмын бар ғой. Ә, Таңсу, бір айда, бір жылда ашуланған екенсің. 15 жылдың ішінде даусың шыққан кезің осы шығар сенің. Сен қайта сабырлы екенсің, сенің орныңда мен болған кезде бәрін талқан шығаратын еді. Мен олай жасай алмайым, Ғайша. Мүмкін жасамаған да дұрыс шығар. Мен сабырлы емеспін, сабырлы бола алмаймын да. Сондықтан да жалғыз басты шығарым. Ғайша, енді оның мұнда қатысы қанша? Сен әлі өз адамыңды табасың. Ғайша, мен қазір
заттарды жинастырып, киімді киіп шығайын, е? Сосын кілтті көрші атаның қызына бере салайын. Жақсы. Күн қатысымай тұрып, екі таста көрек. Ағамына астын жұмсарды көрек. Аға, я, О, кинді Шарипа, Шарипа, кез қан тоқтатып, Ай, не болып қалды? Не болып қалды қарамау? Ой, жарықпа енді қайтып. Жоқ, апа, бәрі дұрыс. Қабат деген жоқ. Жоқ, қан тоқтамай, жоқ. Ауруханаға бар, ауруханаға бар. Ауруханаға инфекция түсті. Ауруханаға өзім барам, онда өзі болып тұрады. Қалай барасың, мен алып барам. Жоқ, сіздер жұмыстарды істей беріңіз, апа. Жоқ, жоқ, мен алып барам. Апа, ауруханаға бар. Бәрі дұрыс, бәрі дұрыс. Енді қайттік, әй, ақырын, мұнда байқамай ма екен, мына қолын қарашы. Не істедік, әй, қап. Адам білмес ешкі сады екен ғой, ә? Я. Таман көке! Сәлем қолыңыз қане, қолыңыз қане бұған. Келіңіз, отырыңыз. Ассалам алейкум, бәрекем салам. Мен қазір келемін. Ауырды ма? Жоқ, ауырды жоқ қазір. Әжен танып береді. Талғат, қараш. Екі адам босанған балалар үлкен болып өсіпті. Кейбіреуінің жасы бізден де үлкен ғой. Рабия, шай құйшы өтінші. Ой, қазір. Адам сияқ шай ішейікші таңертеңге кетіп. Иә, иә. Таңмен таласып видео көріп кеттің. Енді маған қызық бұл тақырып. Босанғанға дейін, босанған соң не істеу керек, бәрін білуім керек. Анализдің қорытындысы шықсын. Сосын көреміз, эко жасатамыз ба, жасатпаймыз ба. Бәлкім онсыз да болатын шығар. Талғат, сен мені түсінбейсің. Сезем. Дені сау адамның баласы болу керек. Екі деген оңай нәрсе емес қой. Дайындықты талап етеді. Осы сұрақ сені неге мазаламайды? Мазалайды, Рабия. Онда неге мені қолдамайсың? Жарайды, қолдамай қойшы. Бірақ маған қатты сөйлемеш. Жазғырма мені. Өзің білесің, 10 жыл болды. Бала жоқ. Жатсам тұрсам тек осын ойлайым. Осы сұрақ сен толғандырмай ма? Рабия, сарғайымға салына берің келмейді. Бала болса да, болмаса да өмір сүреміз. Осы уақытқа дейін сүріп келеді қой өмірімізді. Мен олай өмір сүргім келмейді, Талғат. Мен ана атанғым келеді. Екеумізге бала керек. Бала сізге мазар. Біздің мазар деген деп тұрма сонда. Мен не айтқым келгенімді сен жақсы білесің. Бірақ біздің мазар деп айта алмаймын. Мен түсіндім. Қош бол. Есімен ұрсықым келмейді, Талғат. Мен де ұрсықым келіп тұрған шамалы. Қайда кеттің, шай іш. Бізге тамақ көп жеу керек, дәрі мен дер керек бізге. Кел, тағы шай іш. Болды, ішпеймін. Я, кіріңіз. Айжан. Келіңіз, таң сапке. Сәлем, қалайсың? Саған не болған? Жұмыста жарақатта болдым қолымды. Байламайсың ба? Қатты жарақатта болдың ба? Бәрі жақсы. Қаз Айжан әлемдеп таңып жатыр. Бәрі жақсы осыдан болды. Айжан, мен кетіп бар жатырым. Жақсы. Саған үйдің бір дана кілтін беріп кетейін деп келген ғой. Иә, жақсы. Сол жерге барасыз. Кетіп бар жатырсың ба? Иә, үйге қайтып бара жатырмын. Қашан келесің? Білмеймін. Келмейсің ба сонда? Сол белгісіз болып тұр. Қаншама жылдардан кейін сені қайда көргеніме қуаныштымын. Аман жүр. Сен де аман бол. Жарайды, Айжан. Жақсы. Тағы да көрісерміз. Жақсы болыңдар.
Тойжан сағынатын болды ғой сізді. Мен де қатты сағынам сендерді. Жақсы болыңдар. Жақсы. Жарай жолыңыз болсын. Таман аға, рұқсат етсеңіз бітіре салайын. Қатты ауырса дәрі ішіңіз. Күнде таңдырып тұруға келіңіз. Әйтпесе инфекция түсетін іріңдеп кетеді. Жақсы, рахмет. Ертең келемін. Аман болыңыз.